Ертең Париж олимпиадасы басталады. Бүгін теннисшілер және дзюдошылар арасында жеребе тартылады. Тиісінше отандасымыз Елена Рыбакина мен Александр Бублик, сондай-ақ Елдос Сметовтердің қарсыластары белгілі болды. Олар Румыния, ақш және Нидерланд спортшыларымен сынға түседі. Парижде жүрген тілшіміз Нұрсұлтан Тілектес қазір бізбен тікелей байланыста. Нұрсұлтан, қайырлы кеш, қандай ақпаратың бар, бізбен бөліссең? Я Шерхан әлемдегі ең көп эй жасаған отандасымыз Елена Рыбакина Румыния елінің өкілі Жаклин Кристианмен ойнайтын болды. Егер Рыбакина бірінші ойында жеңіске жететін болса, жапондық Наоми Осака мен неміс ракеткасы Анжелика Кербер жұбының жеңімпазымен кездеседі. Айта кету керек, әлемнің төртінші ракеткасы Елена Рыбакина олимпиададағы теннис турнирінің басты жұлдыздарының қатарына енді. Александр Бубликтің де қарсыласы анықталды. Ол ақш теннисшісі Тайлер Фрицпен бақталасады. Ол да бірінші турдан өтсе, жапон спортшысы Кей Нишикоримен кездеседі. Жартылай финалға шығып жатса, германиялық Александр Зверевпен бақталасады. Сондай-ақ ұлттық құраманың жұлдызы Елдос Сметовтің де кіммен күресетіні белгілі болды. Рио олимпиадасының күміс жүлдегері алғашқы турда Нидерланд балуанымен белдеседі. Одан өтсе, өзбек немесе украин елімен бақты өкілімен бақталасады. Ширек және жартылай финалға жетіп жатса, Тайпей елінің өкілі Ян Юн Веймен, Нагаяма Гарриго сынды мықтылармен күреседі. Ал Абиба Абу Жақынова қиындау топқа түсті. Оның алғашқы қарсыласы тәжірибелі Израиль қызы Шира Ришори. Одан өтсе, Тайпей және Колумбия спортшылар жұбының жеңімпазымен күреседі. Айта кету керек, Тайпей дзюдошысы Абиба үшін өте ыңғайсыз қарсылас. Жерлесіміз онымен осыған дейін екі рет кездесіп, екі рет есе жіберді. Ал бокстан жеребе тарту рәсімі Париж уақытымен кешкі сағат 6-да басталады. Бұл Астана уақытымен 21:00. Айта кету керек, Париж бен Астана арасындағы уақыт айырмашылығы шамамен 3 сағат. Шерхан. Рахмет, Нұрсұлтан. Ақжолтай, жаңалықтар көп болғай.